Құр кет, бар үйге. Тоқтасаңа. Ай, неменеге, неменеге саған? Барлық жақта іздеп жүр. Қаяқта жүрсің, мама? Ана Зүлфаның 78 жердің бәрін айналып шықты ғой. Диета ұстап, рахат жүгіріп жүр. Ертең семіріп кетсем, әкелерім тастап кетеді мені. Ой, мама, сіз бәрі жүгіргенмен ше, кешке жеп қойып жатырсыз ғой. Мен ана ішіп жүрген бар ғой, Фреш Биофуд деген бар ғой, сол күшті, сыптай басып қаласың. Ә, ана кеше мен тауығының несін, балығын жедім, тәтті сол ма? Иә, сол. Коробкадегі? Иә, мощный ғой сол, мама. Зүлфаның үйінде отырып та? Жоқ, ол жаққа да апарып береді, доставкасын бәрін. Ой, Зүлфаның үйінде отырсам да, әкеліп бере бере ма? Иә. Ойбай, жақсы екен ғой. Доставкасы бар ғой, мама. А, Мощный. онда соны жеп, мен азып алайын, содан кейін барып спорт бастамайын ба? Сыртта Иә. болып қаламыз. Жүрсей, мама, үйге. Зүлфанға да айтайық та, бәріміз бірге алайық та. Ох, шайтан қыз.